Видеода Эксель оқулығының студент бүгін жалғастыратын боламыз, яғни 89-90 беттерді түсіндіріп беретін боламын. Видеоны көріп бастамас бұрын каналға тіркеліп аламыз. Үшінші жаттығу Exercise 3 Match the places to the signs. Яғни бұл үшінші жаттығуда біз суреттермен сәйкестендіруіміз керек. Library деген бұл C суреті болады, яғни quiet please тыныштық сақтауымыз керек кітапхананың ішінде. Келесі street көше, яғни бұл caution roadworks ahead. Яғни жолда абайлауымыз керектігін ескертеді. Келесі үшінші playground, ол D болады. No dogs, children's play area. Иттер жоқ, балаларға ойнауға болатын аймақ дейді. Келесі төртінші aquarium, яғни ол бізде E суреті болады. Don't feed the fish. Келесі school, яғни бұл B болады. Teaching staff only. Яғни осыларды жазып аламыз. Келесі төртінші жаттығу exercise 4 Where would you hear the following sentences? Match them to the shops. Which words helped you? Яғни біз мына сөздерді қай орында айтамыз, Яғни biscuits are in all 12. Яғни бұл G болады. Супермаркетте айтамыз ғой. I'd like a bunch of tulips, please. Яғни мен бірнеше шоқ раушан алғым келеді, өтініш дейді, Яғни бұл бізде қайсысы болады? Яғни ол F болады, florists. Дәл сол секілді осылай жауаптарын жазып шығамыз. Келесі, бесінші жаттығу exercise 5 listening and speaking. Name the places in the picture. Суреттегі орындарды ата дейді. Now listen to 3 dialects. Одан кейін 3 тыңдалымды тыңдаймыз диалогты. In which of the places does each take place? Яғни бұл жерде біріншісі A ол butchers болады, келесі B clothes shop болады, үшіншісі C яғни chemists болады. Келесі алтыншы жаттығу exercise 6 in pairs act out a similar dialogue for another shop. Яғни басқа дүкенде немесе белгілі бір жерде тұрған әңгімені айтуымыз керек. How can I help you? Мен саған қалай көмектесе аламын дейді. Do you have these shoes in a size 6? Мына аяқ киімнің 6-шы размерін бере аласыз ба деді. Yes, here you are. Қазір күте тұрыңыз дейді. Дәл осылай жазып аламыз, немесе өздерің өзгертіп жазсаңдар болады. Келесі exercise 7. Read the sentences, say them in your language. Яғни 7-ші жаттығуда өзіміздің бірінші сөйлемдерді оқимыз, одан кейін өз тіліне аудар дейді. There are many tall buildings in New York. Яғни Нью-Йоркта ұзын ғимараттар өте көп дейді. Whereas in Dublin, most buildings only have a few stories. There aren't any supermarkets in the village, but there are 2 small greengrocers and bakers. The town is very far from the sea. However, it has a great public swimming pool. Бұл жерде жазатын тапсырма жоқ оқушылар. Келесі B тапсырмасы read the text again and compare the two cities. Use whereas, however and but. Яғни тексті қайтадан оқимыз және екі қаланы салыстырды дейді. There aren't any tall buildings in Verona, USA. Яғни Верона, ақштағы Веронада үлкен ұзын ғимараттар жоқ дейді. But there are pretty houses with big gardens. Бірақ бұл жерде үлкен бақшасы бар үйлер көп дейді. Verona in Italy is an ancient city. Италиядағы Верона қаласы ол өте көне қала. However, it has a lot of trendy nightclubs and cafes. Бұл жерде түнгі клубтар және де кафелер өте көп дейді. Келесі 8-ші жаттығу exercise 8. Write a short paragraph comparing your town, city, village of Verona, Italy. Think about streets, parks, shops, markets, buildings, houses, and restaurants. Яғни бұл жерде біз өзіміздің тұратын қаламыз жайында жазуымыз керек, және оны Веронамен салыстыруымыз керек. Бұл жерде мен мысал ретінде Астананы алдым. I live in Astana. Бұл жерде өзгертеміз қалаларымызды. It's a large cosmopolitan city in Kazakhstan. It's famous for its modern buildings. Бұл қала өзінің заманауи ғимараттарымен ерекшеленеді дейді, атақты дейді. It has lots of shops and restaurants as well as parks, palaces and theaters. Бұл қалада өте керемет мейрамханалар, парктер және театрлар бар дейді. Астана is very different from Verona, Italy.
Италиядағы Верона қаласынан өте ерекшеленеді деп жаздым, иә. Енді келесі бізде 90-шы бет бірінші жаттығу exercise 1. Read the table, say the examples in your language. Яғни бұл жерде таблицаны оқимыз және де өз тілімізде түсіндіріп береміз, иә. Бұл жерде an артиклі, some, any және every, now деген көмекші сөздердің түсініктемесі жайында айтылған. Бұл жерде жазады тапсырма жоқ оқушылар. Келесі екінші тапсырма exercise 2. Use some, every, any and their compounds to complete the postcard. Яғни мына бос орындарға біз some, every, any сөздерін қойып жазуымыз керек. Бірінші бізде яғни мына some деген сөздерді мында қойып жазасыңдар оқушылар. Келесі үшінші жаттығу exercise 3. Choose a correct word. Дұрыс сөзді белгілеуіміз керек. Келесі төртінші жаттығу exercise 4. Read the theory. How do we form the passive? Яғни таблицаны оқимыз бұл жерде де.